Парламент мәжілісінің жалпы отырысында атышулы масс-медиа туралы заң жобасы қызу талқыланды. Бас баяндамашы мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева құжат қоғамның сұраныстары мен медиа саланың даму үрдістерін ескере отырып, масс-медиа саласындағы заңнаманы жетілдіруге бағытталғанын айтты. Заң жобасында журналистердің ерекше мәртебесін бекіту, олардың құқықтарын нығайту мен міндеттердің кеңейту бойынша жағдайлар жасау көзделіп отыр. Басты новелла баспасөз картасын енгізу. Бұқаралық ақпарат құралдарының сұрауларын қарау мерзімін 7-ден 5 жұмыс күніне дейін қысқарту. Заң жобасы парламент қабырғасына кірген 5 айдың ішінде 20-дан астам отырыс өтіп, министрліктің үкіметтік емес ұйымдар мен медиа сарапшылардың қатысуымен 200-ден аса толықтырулар енгізілген. Журналистер қауымы асыға күтіп отырған масс-медиа туралы заң жобасы мәжілісте қызу талқыланды. Қоғамдық резонанс тудырған оқиғаларға қатысты дер кезінде билік өкілдерінен қажетті ақпарат алу үшін журналистердің сұрауларын қарау мерзімін 7 күннен 5 жұмыс күніне дейін қысқартты. Бақпеттерінде жарияланған материалдардың ескіру мерзімін 3 жылға белгілеу ұсынылды. Ал қолданыстағы заңда бақпеттерінде жарияланған материалдардың ескіру мерзімі бойынша талап қарастырылмаған. 10 жыл, 20 жыл өтіп кетсе де ол материалдарды біреулердің құйтырқы мүддесін орындау мақсатында қылмыстық іс қозғалады. Араға жылдар салып, журналист кәсібіне байланысты құқықтық жауапкершілікке тартылып жатқан мысалдар аз емес. Бұл норма журналистің кәсіби қызметіне көлеңке түсіру болып табылады, дейді депутаттар. Сондай-ақ, бұқаралық ақпарат құралдарында мемлекеттік тілдегі контенттердің үлесін 70%-ға арттыру ұсынылды. Қазақ тілді хабарлардың бәрі елдің жатып қалған уақытында, түн жарында емес, жұрт оқитын уақытта болуы тиіс. Қазақтар түнімен ұйықтамайды деп ойлай ма, түн жарымда тікелей хабар беріп жатады. Қарасаңыз кейде. Бұл қазақша хабарлар 70%-дан кем болмауы тиіс. Енді маған салса 100%-ға көшуге болатын еді. Десе де жаңа өзім атап өттім, бұқаралық ақпарат құралдары 90% жекеменшік. Сондықтан біздің ойымызша бұл мәселе кезең-кезеңмен жаңа 40-60 болу керек деп біз пайымдап отырмыз. Халық қалаулары министрдің бұл ұсынысын қолдамады. Біздің ұсыныс әуі баста масс-медиа саласында қазақ тілінің үлесі 80-20 болсын дегенбіз, олмен айтпейді дауласа керек 70-30-ға тоқтағанбыз, ол қабылданған позиция болатын. Енді оны тағы да қарайық, екінші оқылымға дейін. 60-40 деген ұят болады, өйткені біздің Қазақстанда қазақ тілді қауым, қазақша сөйлейтін, мемлекеттік тілде сөйлей алатын қауым ресми статистика бойынша 82-1%. Пайыз. Сондықтан онымен санасымыз керек. Өлтіріп алмасақ болды, жалпы қолдаймын. Бақ өлмейді. Халық барда, мемлекет барда ешкім өлмейді, одан қорықпау керек. Заң жобасындағы жаңалықтардың бірі министрлік халықаралық тәжірибеге сүйеніп, журналистерге аккредиттеу құқығын беретін баспасөз картасы ұғымын енгізіп отыр. Бұл нормада қызу пікірталас тудырды. Себебі пресс-картаны 3 жылдық тәжірибесі бар журналист қана ала алады. Міндетті түрде журналист мамандығына оқыған дипломы болу керек. Сондай-ақ ол құжатты мемлекеттік орган береді. Алайда депутаттар баспасөз картасына қарсылық білдірді. Бұл норма журналистердің еркін жұмыс істеуіне кедергі келтіреді, дейді олар. Журналистердің пікірінше бұл норма журналистерді алалауға, бөлуге алып келуі ықтимал. Журналистердің арасында теңсіздік тудырып, құқықтарын шектеуі мүмкін. Қоғамдық палатының мүшелері де пресс-карда журналистің еркіндігі мен ақпарат алу мүмкіндігін шектеуге бағытталған норма деп отыр. Біз Аманатов фракциясы бұл нормаға үзілді кесілді қарсымыз. Ашығын айту керек, бұл пресс-карта үкімет тарапынан жүйелі пысықталмаған, әрі журналистердің еркін жұмыс істеуіне кедергі келтіретін норма екені анық. Ал ақпарат министрі Балаева ханым бұл тармақ журналистердің ешбір құқығын бұзбайды деп отыр. Ешқандай кедергі жоқ. Пресс-картаны біз, мен айттым ғой, сіздердің жұмыстарыңызды жаңағы оңайлатып, автоматтандыру түрі деп біз белгілеген болатынбыз. Сондықтан жаңада айттым ғой, оған жаңағы белден басып, біз келіспейміз, пресс-карта болсын деген бізде ондай пікір жоқ. Сондықтан екінші оқылымға дейін нақты шешім қабылдайтын боламыз. Мәжіліс масс-медиа туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Жоғарыда айтылған ұсыныстар мен сыни пікірлер құжатты екінші оқылымда қарау барысында ескерілмек. Бұл заң жобасы журналистердің мүддесін қорғайтын құжат бола ма? Оның тағдырын екінші оқылымда депутаттар шешеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.